Халықты сапалы, тұрақты электр қуатымен қамту маңызды міндет. Осыған орай Түркістан облысында орталық қосалқы станциясы пайдалануға берілді. Ендігі жерде аталмыш кешеннің қосылуына сәйкес Түркістан мен Сауран ауданында электр сапасы артатын болады. Орталық қосалқы станцияның ашылуына Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамының төрағасы Алмас Адамсатқалиев, Кегок акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Қаныш Молдабаев, Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев қатысып, жобаның маңыздылығына тоқталды. Жаңа қосалқы станция Түркістан энергия торабын қосымша электрмен жабдықтау орталығын қамтамасыз етеді. Осының арқасында жергілікті тарату электр желісін дамыту үшін жағдайлар жасалмақ. Қаланы 250 мегаватпен жаңағы энергиямен тұрақты түрде бізді қамтамасыз ететін болады. Жаңағы қалада салып жатқан құрылыстар, өнеркәсіп орындары, бизнес, кіші бизнес, орта бизнес, ірі бизнес, бәрі бұған өте зәру болып тұрған осы энергия. Соның мәселесі бүгін шешіліп жатыр. Сондықтан мен біріншіден мемлекет басшысына осындай жаңағы Түркістанның дамуын жете өзінің бақылауында ұстап отырғанына, үкімет басшылығына, Самұрық қазына компаниясында елдің алтынан осындағы түркістандықтар артынан үлкен рахметімді айтамын. Енді Түркістан қаласында ешқашан жаңағыдай энергия қуат жағын тұрақсыздық, мынау Түркістан өңірінде Сауран ауданы, мына аэропорт, бұл қосалқы станция түгел өңірді қамтамасыз ететін болады. Екі жаңағы энергия көзінен жаңағы энергия алады, сондықтан бұл өте былайша айтқанда сенімді энергия ресурстарымен бізді қамтамасыз етін болады. Кегок акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Қаныш Молдабаев та бұл жобаның өңірде энергия тапшылығын болдырмауда маңызы зор екенін, станцияның Түркістанда электр энергиясын тұтыну айтарлықтай өсуіне байланысты салынғанын атап өтті. Все зависит от того, как будет развиваться здесь. Бұл жерде екі автоматты 125 мегавольттық трансформатор қойылған, жалпы 180 мегавольттық. Қазіргі таңда жазда Түркістан қаласы 50-60 мегавольтті қолданады. Бұл дегеніміз жаңа трансформаторлар одан 2-3 есе қуаттылықта жұмыс істейді деген сөз. Осы құрылыс барысында барынша отандық жабдықтар мен өндіріс материалдары қолданды. Айтап өтетін болсақ, осыда қондырылған екі автотрансформатор Шымкенттегі Азиятраф заводының өнімдері. Осыдан 5-6 жыл бұрын осындай автотрансформаторларды біз көршілес Ресей, Украина, Қытай елдерінен алатын болатынбыз. Әзір құдайға шүкір осындай заводтар біздің елімізде салынып, соның өнімдерін әзір қолданып отырмыз. Және де темір, бетон, кабель өнімдері барлығы осы Қазақстанда шығарылады. Станцияда заман талабына сай озық технологиялар қолданылған. Энергетикалық нысанға Яссы, Солтүстік, Сауран қосалқы станцияларын және 50 мегаватт жылу энергия орталығын қосу жұмыстары жүріп жатыр. Қосалқы станция арқылы Түркістан қаласы мен Сауран ауданының 300 мыңнан астам тұрғыны, әлеуметтік, шағын және орта бизнес нысандары сапалы электр энергиясымен қамтамасыз етілетін болады. Салтанат Рүстембек, Рауан Тастанбеков, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.